Қайырлы кеш достар, менің YouTube каналыма қош келдіңіздер. Бүгін біз нереально мощный бір видео түсірейін деп жатырмық сіздер үшін. Именно азондағы адамдар в основном көбісі минусқа жұмыс жасайды да. Бұл даже қазіргі түсіретін контентіміз российский YouTube'да да жоқ шығар. Сіздерге арнайы мен бір четкий таблица жасағам. Қазір сіздермен бірге обзорын түсіремін. Және осы таблицаны, возможно, видеоның соңында тегін беретін. Сол себепті видеоның соңына дейін көріңіздер. Қазақша контентті қолдап отырыңыздар, лайк басып, комментарий жазып, осы видеомен бөлісіп отырсаңыздар, мен тағы да күшті видеолармен бөлісетін боламын. Ал қазір біз бастайық. Енді қазіргі біздің проблемамыз негізі кез келген бір товардың маржан анализін дұрыс есептемеу. Біз сатамыз, бірақ ар жақта банктың комиссиясы қаншалап жатыр, логистика, fulfillment, солардың барлығын біз білмейміз негізі. Мысал ретінде біз қазір алайық та, бір кез келген бір товар алайық. Осыда қанша маржа қалады, сол өзімнің таблицама кішігірім бір обзор түсіріп берейін сіздерге. Мына жерде бізде ең бірінші товарымыздың логистикасын есептеп алуымыз керек та. Логистика деген осы товарымызды бізден алып, клиентке дейін апарып беретін жол ақысы, доставка десек болады. Бұл Алматыдан Россияға болуы мүмкін, Алматыдан Астана болуы мүмкін, Қазақстан үшін болуы мүмкін. Ең басты мәселе ол бізде мына товарымыздың размері. Товарымыз қаншалықты үлкен болған сайын, соншалықты логистикамыз қымбат шығады. Мысал ретінде мынаның бір ұзындығын 28 см деп алайық. Былайынан ені 15 см және биіктігі бір 4 см. Осы товарымыздың логистикасын есептеп алайық. Таблицаға назар аударайық. Мына сол жағында біздің таблицамыздың логистика деген бөлім бар. Мына жерде біз миллиметрмен жазуымыз керек. Ширинасы жаңа біз 15 см дегенбіз, оны біз 150 деп аламыз. Ұзындығы 28 см деген ол 280 және высотасы 4 см да болады, ол 40 мм. Біздің товарымыздың объемы 1,68 литр екен. Кез келген заттың негізі бізде объемы литрмен өлшенеді. Даже мына машинаның объемы қанша дегенде 3,2 литр деген сияқты. Немесе багажнигінде біз литрмен өлшейміз. Сол сияқты бізде мына жерде литрмен шығарып берді. Және бізде астына мынандай таблица бар. Біздің товарымыз қай списокқа кіреді? 1,68 литр деген бізден 0 мен 1,9 литр деген кіреді. Демек біздің логистикамызға 70 рубль төлейткенбіз. Енді мына жердегі біз кестеге назар аударайық. Бұл жерде мен өзгертетін жерлердің барлығын қызылып қойғам, именно сіздерге ыңғайлы болсын деп. Мысалы, себестоимость товары ең бірінші. Себестоимость товары, мына товарым менің барахолкада қанша теңге тұрады? Бұл бізде тұрады 1400 теңге. Комиссиямыз маркетплейста қанша? 17%. Логистикамыз біздің болды 70 рубль. Мына жерге мен логистика дегенге 70 жазамын. Егер сіздерде платная реклама болса, мына жерге біз рекламаны жазамыз. Реклама ол бізде продвижение в поиске болуы мүмкін, менде басқа да заттар болуы мүмкін. Менде реклама жоқ болса, мен 0 қылам. Реклама болса, рекламаның процентін жазамын. Және астында расход, бұл fulfillment сіздердің жолдарыңыз болуы мүмкін, немесе упаковка жасап кеткен ақша болуы мүмкін. Осылардың барлығымыз мына астындағы расходқа теңгемен жазамыз. Мына төбесіндегілерді біз 17 деген процент, 70 деген рубльмен, сату бағасы теңгемен. Енді біздің fulfillmentімізге примерно біз 500 теңге береді деп ойлайық. Последняя миля деген 3% қалады, приемка склада 30 рубль қалады, эквайринг деген банктың проценті. И бізде мына товарымызда 1400 деген товардан 400 теңге көре аламыз. Бұл мына жерде бізде 30% маржа деген сөз. 30 емес, мен хотя бы 100% маржа көрем деп ойласақ, біз бұл товардың бағасын 1125 рубльға қойымыз керек екен. Сол кезде біз таза 1400 теңге пайда көре аламыз. Немесе екінші таблицаның екінші түрі бар. Бұл бізде расходтарымызды есептейміз. Дәл осының керісінше түрі. Мысал ретінде мен товарымды сатып жатырмын 2000 рубльға делік. Логистикамыз бізде болды 70 рубль. Комиссиямыз 17 рубль, 17%. И астында рекламамыз біздің болды 11%. Fulfillmentке кеткен ақша бізде 500 деп есептедік. Және товарымның өзінің құны 1400 теңге. Сол кезде менде таза қалатын ақшам 4000 теңге болады екен. Бұл жерде уже проценті көп болып кетті. 2000 рубльға сатсам кішкене қымбаттау болады деген сөз. Біз осы екі таблицамен өзіміздің товарымыздың любой расходтарын есептеп алсақ болған. Өзімнің қысқа роликта өзімнің таблицама обзор жасап кеттім. Осы таблицаны өзіңізге алғыңыз келсе, менің Instagram парақшама кіріңіз. Instagram парақшама кіріп, дайректқа таблица сөзін жазсаңыздар, осы таблицаны полностью тегін беретін боламын. Тек плюсқа жұмыс жасайық, тек табыс табайық, ешқашан минус болмасын.
сіздермен болған мен Мақсат Жуанбек. Сау саламатта болыңыздар.